Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Конституцияға өзгертулер мен толықтырулар енгізу жөнінде референдум ұйымдастырылады. Бүгін елордада мемлекет басшысының төрағалығымен Қазақстан Халық Ассамблеясының 31-ші сессиясы өтті. Ақжар ауданында жаға ұстатарлы оқиға болды. Қызыл жалын 4-1-дей адамның өмірін қиды. Қоршаған ортаға қамқорлықпен қарайық. Есіл жағасында таза су айдындары акциясы ұйымдастырылды. Бүгін елордада мемлекет басшысының төрағалығымен Қазақстан Халық Ассамблеясының 31-ші сессиясы өтті. Алқалы жиында президент конституцияға өзгертулер мен толықтырулар енгізу жөнінде референдум ұйымдастыруды ұсынды. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзінше, референдум маңызды демократиялық институт, бірақ ол елімізде соңғы рет 1995 жылы нақтырақ айтсақ, қазіргі тазаңымыз бекітілген кезде өтіпті. Бүгін халықтық дауыс беру арқылы конституцияны өзгерту жұртшылықтың ерік білдіруінің жарқын көрінісі болады деп санаймын, деді мемлекет басшысы. Тақырыптан ауытқымаймыз. Ел бірлігі жаңарған Қазақстанның тірегі. Осындай атаумен өткен Қазақстан Халқы Ассамблеясының 31-ші сессиясында мемлекет басшысы жаңа елді құру үшін еліміздің жерін басып жүрген әрбір отандасымыз оған атсалысуы тиіс деді. Ол үшін жеке және қоғамдық құндылықтар жүйесін толығымен қайта қарастыру қажет. Айта кету қажет, алқалы жиында біздің облыстан да делегация қатысты. Делегация мүшесі қоғам белсендісі Гүлбақша Мұсабаева бізбен байланысқа шығып телефон арқылы өз ойымен бөлісті. Осы сессияда Қазақстан Халқы Ассамблеясының төрағасы, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ассамблеяның саяси реформаларға белсенді қатысуына жеке үлесін қосу керек деген ойын ортаға салды. Әр адам осы республиканың тумасы болып, осында өсіп, тәрбиеленіп, осында жұмыс деп оқып жатса, ең бірінші қандай ұлт болса да ол Қазақстан Республикасы үшін намысы болу керек деді. Облыс әкімі азаматтарды қабылдау өткізді. Жиында екі мәселе тыңдалды. Соның бірі баспанамен қамтуға қатысты. Ауданда тұратын жалғыз басты әйел үш баласымен қалаға көшіп келгісі келеді. Содан бейінді банкте 10 жыл бұрын үй алуға арнап есепшот ашқан. Жиған тергені баспана алуға жетпейді. Қоныс тойын тойлауды арман еткен нәзік жанды базынасын қоғамдық қабылдауда баян етті. 2 300 000 теңге. 10 жылдан бері пәтер кезегінде тұрған Юлия Сержанскаяның шотында қазіргі таңда осыншама қаражат бар. Бірақ бұл отбасы банкте өткізілетін конкурстарға қатысып, пәтер алу үшін жеткіліксіз. Азаматшаның жиналған балы да аз. Жалғыз басты ана қайталама нарықтан да баспана алар еді. Бірақ ол үшін депозитте мүлік құнының тең жартысы болуы керек. Отбасы банкке ай сайын 30 000 теңгеден салып тұрамын. Желтоқсан айында банк өткізген конкурсқа қатыстым. Онда кезекте 208-ші болып тұрдым. Ал қаңтарда жарияланған байқауда 374-ші болдым. Бұл қалай? Кезекте алға жылжудың орнына керісінше түсіп қалдым. Бұл мәселені жиынға қатысып отырған қала әкімі Болат Жұмабеков өз бақылауына алатындығын айтты. Ипотека арқылы берілетін баспаналарды банк бөледі. Мен сізге жиыннан кейін хабарласайын. Содан кейін банк менеджерін шақырып, дұрыстап сөйлесейік. Бірақ бір айтарым, банк балдық жүйе арқылы жұмыс істейді. Оған ешкім ықпал ете алмайды. Юлия Сержанскаяның бас қайғысына айналған баспана мәселесіне қатысты облыс әкімі де өз ойын білдірді. Пути решения я тоже не вижу. Банк қызметкермен сөйлесіп, толыққанды кеңес алыңыздар. Бұл мәселені шешуге қатысты басқа жолды мен де көріп тұрғаным жоқ. Мүмкін консультация нәтижесінде шешімі табылып қалар. Жалпы бүгінгі қабылдауында облыс әкімі екі солтүстік қазақстандықтың базынасын тыңдады. Өңір жетекшісі бір адамды онлайн форматта қабылдаса, екіншісінің мәселесін көзбе-көз талқыға салды. Алдырай Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Ақжар ауданында қайғылы оқиға болды. Май ауылында үй өртеніп 4 адам қаза тапты. Жаға ұстатарлық жағдай бүгін түнгі 3:30 болды. Аталған елді мекенге ең жақын өрт сөндіру қосыны 53 шақырым жерде орналасқан. Жергілікті тұрғындар мамандар келгенше дейін жанып жатқан үйді өздері сөндіруге тырысыпты. 59 жастағы әйелдің денесін тауып алып сыртқа шығарған. Құтқарушылар келген кезде баспана лапылдап жанып жатқан. Өртті сөндіру барысында мамандар 58-ші жылы туған үй иесі және қонаққа келген 55 пен 47 жастағы азаматтардың жансыз денелерін тапты. Сонымен қатар өрт сөндірушілер баспана ішінен бір газ баллонын алып шыққан.
Өрт сағат 5-тен 0 минутта ауыздықтандырылды, сағат 5-те 40 минутта жойылды. Өрт сөндіру барысында негізімен 4 бірлік техника мен 14 адам жұмылдырылған болатын. Өрттің салдары мен себептері анықталуда. Петропавлдағы көшелерде қозғалыс шектелмек, уақытша қолайсыздық шаһар ішіндегі жолдарды жөндеуге байланысты туындап отыр дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және автомобиль жолдары бөлімінің мамандары. Құрылыс жұмыстары бірнеше жерде кезең-кезегімен жүргізіледі, яғни Кәрім Сүтішев, Сәбит Мұқанов, Ульянов, Партизан мен Попов көшелерінде. Қазіргі күні мамандар Горки мен Бөкетов көшесінде жолды кеңейту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аталмыш жоба аясында жол 15 метрге дейін кеңейетін болады, 92 жарық шам жаңа орнатылады, сондай-ақ суағарлар 2,1 километр ұзындықта жаңа суағарлар салынады, автотұрақтар орнатылады және де ағаштар отырғызылатын болады. Бөкетов көшесінде өткен жылы суағар салу бойынша жұмыстар басталған болатын, аталмыш жоба 2 жылға мерзімі 2 жыл болды. Өткен жылы бірінші бөлімін жасады. Биылғы жылы бұл жұмыстар жалғасады. Міне 29 сәуір күні ол жабылып, жаңағы суағар жасау бойынша жұмыстар жалғасады және де Бөкетов көшесін асфальттау бойынша жұмыстар аяқталатын болады. Екі қолға бір күрек таппай жүрсеңіз, электрондық еңбек биржасы порталы арқылы еңбекпен қамтылыңыз. Бүгінде аталған жүйеде өңіріміз бойынша 2000-ға тарта вакансия көрсетілген. Олардың 800-ден астам солтүстік қазақстандық жұмыс беруші ұсынып отыр. Статистикаға сүйенсек, қазіргі таңда облысымызда ауыл шаруашылығы қызметкерлеріне, құрылысшыларға, дәрігерлерге және мұғалімдерге сұраныс аса жоғары. Электрондық еңбек биржасына жыл артқан сайын өзгерістер енгізілуде. Бұл күні азамат тізімнен өз іздеген қызметті тауып, қашықтықтан өтінім білдіреді. Осы сәтте жұмыс берушінің жеке кабинетіне хабарлама түседі. Бұдан соң қызмет ұсынушының өзі тұлғаға хабарласып, таныстық орнатады. Яғни қазір хабарландыру бойынша қоңырау шалудың немесе кеңсе аралаудың қажеті жоқ. Порталдың көмегімен мемлекеттік қолдауларға да қол жеткізуге болады. Мұндай жаңашылдық өткен жылдың соңында пайда болыпты. Подать заявку по потере работы можно. Порталға тіркелген жандар жұмыстан қысқартылған немесе өз еркімен жұмыстан кеткен жағдайда өтінім білдіре алады. Сол өтінім бойынша әлеуметтік төлем рәсімделеді. Бүгінде мемлекеттен субсидияланатын вакансиялар бар. Мұндай жұмыс орындары жастар тәжірибесі, ұрпақтар келісім шарты, күміс жасында жоба қатысушыларына ұсынылады. Міне, соларды онлайн режимде қарауға болады. Тағы портал арқылы өзге өңірге немесе облыс ішінде көшуге ниетті жандарға ақыл кеңес беріледі. Өңірімізде таза су айдындары акциясы жалғасуда. Сәуірдің 15-ші күні бастау алған іс-шара аясында мемлекеттік қызметшілер, студенттер мен еріктілер өзен-көлдердің бойындағы қалдықтарды жинауда. Бүгін 50-ге жуық жан бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, Есілдің халық көп жиналатын тұсын қоқыстан тазартты. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Ерке Есіл өзіне тамсандыра қаратқанымен жағасы жиіркеніш сезімін ұялатады. Бұл жерде сан түрлі қоқыс жатыр. Полиэтилен пакет, темекінің қорабы, жағалай тасталған темекі тұқылы. Бұл адам баласына жатқылық. Бірақ бес саусақ бірді емес. Қоршаған ортаға бейжай қарайтын тұрғындардың қалдығын енді мына жандар жинамақ. Араларында студенттер де бар. Ұлжан Қайнашева Қозыбаев университетінде оқиды. 19 жастағы болашақ эколог іс-шараға қатарластарымен қатысуда. Менің мамандығым эколог мамандығы, және де сол себепті біз бұндай жағдайларға бейжай қарай алмадық, және де достарымызбен бірге жиналып осындай шараға қатысып жатырмыз. Есілдің жағасы өте қатты ластанған, және де біз өз табиғатымызды өзіміз ластап жатырмыз. Бұндай жағдай болмайды, біз үнемі өзіміздің табиғатымызды таза ұстауымыз керек, бұл біздің қоршаған ортаға деген сыйластығымыз бен құрметімізді білдіреді. Бір жегінен қол, бір жағадан бас шығарылғасын аумақ аз уақыттың ішінде тазарды. Шаруа аяқталар шақта мұнда жүк көлігі келді. Осылайша табиғат жанашырларының қолындағы қап-қап қоқыс тіркемеге тасталды. Бұл қоқыстар екіге бөлім жиналады. Ең біріншісі ол осы қоқыстарды қайта жаратуға жарамды қоқыстарды біздің облысым Петропавл қаласымыздағы кәсіпорынға беріледі. Қалған қоқыстар біздің полигонға жіберіледі. Акция қатысушыларының үлкен өтініші бар. Олар тұрғындардан жазғы уақытта мәдениетті демалуды сұрайды және қоғамдық іс-шараларға белсене қатысуға шақырады. Енді алдыған уақытта бізде үлкен бір акция жоспарлануда, таза бірген Қазақстан атты акциясы. Соған бүкіл қала тұрғындарын шақырамыз, және де бүкіл облыстың елді мекендерін осыған атсалысуға шақырамыз. Жоспар бойынша бірге таза Қазақстан акциясы маусым айында өтеді.
Осы орайда айта кетейік. Бүгінгі таза су айдындары іс-шарасы барысында өзен көлдердегі торлар да анықталуда. Біреу білсе, біреу білмес. Бүгінде балық аулауға болмайды. Алайда бұл тыйымға қарамастан тұрғындар қармақ салуды қояр емес. Оған статистика дәлел. Сәуірдің 15-ші жұлдызынан бері мамандар 100-ге жуық тор тауыпты. Тазалық акциясы соңында жиналғандар табиғат аясында дайындалған балық сорпасынан дәм татты. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Вакцина қабылдап, өзіңізді қауіпті инфекциялардан сақтаңыз. Облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің қызметкерлері тұрғындарды екпалуға шақыруда. Мамандардың сөзінше, тегін қойылатын препараттар адамды қауіпті аурудың 16 түрінен қорғайды. Сюжетке зер салайық. Қызылша, шешек, құтырма, іш түзек, қызамық пен сіреспе. Атай берсе көп, арасында адам өміріне қауіп төндіретін аурулар да бар. Жалпы саны 16 инфекциялық және паразиттік кесел түрлері. Соңғы бірнеше жылда қатарға коронавирус та қосылды. Қазіргі күні аталған дерттерден сақтанудың бір ғана жолы ол вакцина қойдыру. Иммундау шарасынан өткен жан үшін бұл аурулардан келетін қатер шамалы, дейді санитар дәрігерлер. На данный момент қазіргі күні елімізде инфекциялық және паразиттік ауру түрлері бойынша вакциналау жүргізіліп жатыр. Иммундау шарасы тегін жүргізіледі. Сонымен қатар вирусты гепатит, дифтерия, туберкулез, оба мен кине энцефалитіне қарсы екпе алуға болады. Сондай-ақ тұрғындар арасында профилактикалық екпе алуға міндеттелген адамдар да бар. Олар мыналары. Инфекциялық аурулардың табиғи ошақтарында тұратын және жұмыс істейтін медицина қызметкерлері, кәріз және құбыр тазарту құрылыстарының қызметкерлері, қан құйғызған адамдар мен медициналық ұйымда диспансерлік есепте тұрған балалар, балалар, сәбилер мен қарттар үйіндегі адамдар, жануар тістеген немесе қатты жарақат алған жандар. Мамандардың сөзінше, вакцинадан қорғанудың еш қажеті жоқ. Себебі иммундау шарасы мыңдаған адамды қызылша, шешекпен жолын қабынуынан сақтап қалған екен. Бердімұрат Баймұқан, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Қазақстанда коронавирусқа қатысты ахуал тұрақты. Тәулігіне тіркелетін инфекция жұқтыру жағдайлары 20-дан аспайды. Өңірлер түгел жасыл аймақта, ал әлем бойынша кейбір елдерде жағдай мәз емес. Халықаралық денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, бірнеше мемлекетте коронавирустың жаңа штаммы бас көтерген. Коронавирус дегенде 2 жыл бұрын вирус шыққан Қытай еске түседі. Жуырда бұл елде аталған індет жаппай тарала бастады. Ол стелс омикрон деп аталатын жаңа штамм болып шықты. Инфекция дереу ауыздықталған, көрші елдегі эпидахуал түзеліп келеді. Аспанасты елінде әлемдік нарыққа тауар жөнелтуісі де жандана бастады. Осы аптада Қытайдан ақшқа жаңа ноутбуктер жөнелтілмек. Осы орайда мұхиттың ар жағындағы алып елге де тоқтала кетейік. Америка Құрама Штаттарында коронавирусты жұқтыру жағдайлары өсіп барады. Ақшта коронавирусқа қазір көбінесе балалар шалдығып жатыр. Өткен аптаның өзінде 37 мыңнан астам адам сырқаттанған. Сол себепті америкалық Pfizer вакцинасын өндіруші 5 жастан 11 жасқа дейінгі балаларға бустерлік дозаны қолдануға рұқсат сұрап отыр. Препаратты өндіруші мамандардың сөзінше ондан ешқандай кері әсер болмайды. Ал өз елімізге келетін болсақ, бізде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Тәулігіне инфекция жұқтырудың 20 жағдайы ғана тіркелуде. Өңірлердің барлығы жасыл аймақта. Десе де вакцинация науқаны әлі жалғаса береді. Бүгінге дейін коронавирусқа қарсы екпенің қос компонентін 9 миллионнан аса адам салдырған. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Кәсіподақ қозғалыс ардагерлерінің саябағы жылдан жылға жасыл желекпен толығып, көркейіп келеді. Бүгін ұйым өкілдері дәстүрге сай тағы 10 түп Сібір шыршасын екті. Белсенді азаматтар дүниежүзілік еңбекті қорғау күнін осындай игі іспен атап өтті. Алдияр Айтбаев толықтырады. Жұмысқа кіріспес бұрын саябаққа жиналған жұртшылықты айтулы күнмен облыс әкімінің орынбасары Тимур Сұлтанғазиев құттықтады. Бүгінгі мереке ерекше. Бүкіл әлемде аталып өтілетін дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Бұл өте өзекті дүние және бізде соны қамтамасыз ету үшін тиісті жұмыс атқарылып жатыр. Мінекей кәсіподақ қозғалысы ардагерлерінің аллеясында қызу жұмыс басталып кетті. Бүгін бұл саябаққа 10 түп Сібір шыршасы егіледі. Игі іс-шараға Қозыбаев университеті кәсіподағына мүшелік ететін студенттер де қатысып отыр. Жоғары оқу орнының өкілдері осы саябаққа осымен үшінші рет ағаш еккелі отыр. Мы считаем, что это очень... Бұл маңызды шара деп ойлаймын. Себебі қаламыз құлпырып, экологиямызда біршама жақсара түседі. Жалпы біз үшін ерекше есте қаларлық сәт. Жылдар өте осы жерден өтіп бара жатып, студенттік шағымызды еске аламыз. Кәсіподақ қозғалысы ардагерлерінің аллеясына дәстүрлі түрде көшет отырғызу ісі осыдан 3 жыл бұрын қолға алыныпты. Әуелі 10 түп шырша егілген екен. Бүгінде жасыл желектің саны 101-ге жетіп отыр. Бұдан кейін саябаққа жиналған қауым кәсіподақтар үйіне ат басын бұрды. Мекеме кіреберісінде көрме ғана жайыпты. Көпшілік назарына түрлі сала еңбеккерлерінің
қызметтік киімдері ұсынылып отыр. Ал дөңгелек үстел жиынында еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету тақырыбында сөз қозғалды. Для профсоюзов институт социального партнерства является. Әлеуметтік әріптестік институты еңбек қатынастарын реттеуде маңызды рөл атқарады. Бұл арқылы біз кәсіподақ қызметкерлеріне заңда бекітілгеннен де жоғары кепілдіктер беруге мүмкіндік аламыз. Оның ішіне еңбек демалысы және зиянды еңбек жағдайлары үшін қосымша демалыс күндерін беру жөніндегі мәселелер кіреді. Айта кету қажет, өңірде 1500-ге тарта кәсіподақ бар. Ұйымдарға 65 мың солтүстік қазақстандық мүшелік етеді. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Ұлы дала өркениеті осындай атаумен Абылай хан резиденциясы мұражай кешенінің алдында көрме қанат жайды. Іс-шара ұлы жеңістің 77 еліміздің қарулы күштерінің 30 жылдығы мен отан қорғаушылар күніне орай ұйымдастырылған. Екі ғасырдың қару-жарағы ұсынылған көрме жайлы келесі бейнематериалда баяндалады. Күнделікті шаруасы қызу Абылай хан резиденциясының ауласында бүгін жайлы атмосфера, киіз үй тігіліп, күміс көмей әншілер әнінен шашу шашып жатыр. Ал мына жақта әскери шатыр орын тепкен. Мұнда кіріп, қару жарақты қолмен ұстап танысуға болады. Қызығушылық білдірген жанға ұлттық академияның жігіттерін нұсқау береді. Сондай-ақ мұнда ата-бабаларымыз қолданған шоқпар, қылыш, жебе сынды көне қару түрлері бар. Бұл тарихи дүниелерді Ерғали Сәткенов алып келіпті. 60-шы жылдары бұл батырлық дастандар деген бұл құлақты болатын. Өйткені біздің ата-бабаларымыз 19-шы ғасырда өмір сүрген аталарымыз, олар бізді ұмыттырмайтын. Жылдарды жатқа жатамыз. Қазіргінде қызығушылық осындай мерекелерде ғана. Әр шатырға кіріп, музей кешені мен әскери академия жұмысын отырған дүниелермен колледж, университет студенттері танысып жатыр. Бұл жерге мен бірінші рет келіп тұрмын. Мен Алматы қаласынан келгеннен кейін Петропавл қаласында осындай қызықты жерлер болғанына мен қуанып тұрмын. Больше всего понравилось танцевальное представление. Өзіме бишілердің өнері қатты ұнады. Қойылған экспонаттар да қызықты. Ұлы жеңістің 77 жылдығы, отан қорғаушылар күні және де біз бұл көрмені қаламыздағы біздің ұлттық әскери академиясын мен бірге бірлесіп жасап жатырмыз. Сол шеңберде, яғни биылғы осы күндері мінекі мерекелердің қарсаңында біздің қаламыздың қала тұрғындарына, қала қонақтарына қазіргі таңда біздің мұтылып бара жатқан осы бейбітшілік өмірімізді қалай сақтап қалды, сондағы ерлік жасаған батырларымыздың қолданған қару-жарақтарын көрсету мақсатында осы көрмені ұйымдастырып отырмыз. Көрмеге барлығы 200-ге жуық жәдігер қойылған. Бердімарат Баймұқан, Алдияр Айтбаев, муниципалдық телеарна. Мамырдың бірінен Петропавлдағы аттракциондар әлемі толық қуатта жұмыс істейді. Ал дәл қазір әткеншектердің барлығы техникалық тексерістен өткізіліп жатыр. Қыс бойы тоқтап тұрған құрылғылардың күйін бағалау үшін Елордадан арнайы сарапшы шақыртылыпты. Сынақ жұмыстары жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Аттракциондар әлемі наурыздың 8-інде ашылды. Алайда әткіншектер әлі толық іске қосыла қоймаған. Бұған дейін мамандар қыс бойы тоқтап тұрған аттракциондарды техникалық тексерістен өткізіпті. Өйткені мұнда келетін қонақтардың қауіпсіздігі басты назарда. Ежегодно перед запуском аттракционов мы... Жыл сайын біз аттракциондарды іске қоспас бұрын оларды міндетті түрде техникалық тексерістен өткіземіз. Техникалық құжатқа сәйкес әткеншектердің барлығының жағдайы толығымен зерттеледі. Егер қандай да бір олқылықтар анықталса, бірден оны түзейміз. Биыл тексеріс барысында ешқандай ақау анықталған жоқ. Ақаулар болмағанымен биыл аттракциондар әлемі серіктестігінің басшысы Нұрсұлтан қаласынан арнайы сарапшыларды шақыртуды жөн көріпті. Елордалық білікті мамандар әткеншектерді тағы бір рет жіті тексерістен өткізіп жатыр. Первым делом делается полный осмотр визуальной металлоконструкции. Бірінші кезекте біз толығымен металл құрылымын тексереміз. Кейін құрылғылардың бұрандалары мен дәнекерленген жерлерін қарап шығамыз. Содан кейін механикалық тұрғыда ақаулардың бар жоғын анықтаймыз. Егер олқылықтар анықталса, серіктестікке ақауды жоюға уақыт беріледі. Әзірге бұл әткеншектерге қатысты ешқандай ескерту жоқ. Құрылғылардың қолданысқа жарамдылығы қарапайым жолмен тексеріледі. 100 келілік қап құммен толтырылып, бір қап бір адамның орнына қойылады. Дәл қазір мамандар ғашықтар дөңгелегін сыннан өткізбек. Бұл аттракционда 24 кабина бар. Әр қайсында 4 орыннан, бір орынға 120 келі жүк артылуда. Нәтижесінде аттракцион 11 тонна 520 келі жүкпен 6 сағат бойы айналады. Осылайша оның төзімділігі тексеріледі екен. Thank you.
НЛО, көңілді төбешіктер, орбита, тағысын тағын. Бүгінде Петропавлдағы аттракциондар әлемінде 30-ға жуық әткіншек бар. Жуырда қатарларына тағы да су жаңа ракушка атты әткіншек қосылады. Он очень популярен в странах СНГ. Ракушка атты аттракцион тамады елдерінде аса танымал. Она отбасылық каруселдеуге болады. Аткеншекті сатып алуға даму қоры қолдау білдіріп отыр. Құны 56 миллион тенге. Аткеншек Беларусь елінде жасалған. Бізге шілде айында жеткізіледі. Сонда яқса ебаққа түнгі уақытта да көрік беру үшін серіктестік башылығы 2 миллион тенгеге түрлі түсті жарқыраған иллюминация сатып алған. Сөз соңында айта кетейік, аттракциондар әлемі мамырдың бірінен толық қуатта жұмыс істейді. Дана Сәлімқызы, Александр Янсен, муниципалдық телеарна. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Ауа райы болжамының демеушісі Беларусь аяқ киімдер жәрменкесі. Көктемгі аяқ киімдер топтамасын жаппай сату сіздің қалаңызда. Қымбаттамай тұрып үлгеріп қал. Аяқ киім 6500 теңгеден жоғары. Шығыңқы сүйек, кең желеншек, жалпақ табанға арналған аяқ киімдер небәрі 6500 теңгеден. Қуаныштан жылап жібере жаздадым. Ғажап. Келде таңдағаныңда 13 сәуір 1 мамыр Шоқан Уәлиханов 15 бұрынғы Петрогриль мейрамханасы.